Ё-моё. Так, достар, короче, кешіріңдер. Байқаусызда шығып кете береді осылай. Ал бірінші біз кеттік видеомызға. Бартына сәлем, достар! Короче, бүгінгі видеода біз не істейміз? Короче, иә, мен шөл далаға, бір жерге, шөл дала деп ғой, бір жерге адасып кеттім. Достар, сіздерден өте кешірім көп сұраймын, өйткені мен видео түсірмедім, өйткені менде уақыт болмады конкретно. Солай, короче, уақыт болмады, сондықтан видео түсіруге. Ал бізге енді сіздерге рахмет 22 подписчик үшін, иә. Ойбай, ренжімеңдер, ренжімеңдер. Достар, қараңдар, 1.17 ғана. Қараңдар, 1.17-де осылар болады дейтіндей. Ұрғым келіп тұрған жоқ Светаға. Короче, достар, бір жерге адасып кеттік. Маған қой керек дегендей. Дәм. Мәсіңдер, мә, қой саған керек па, не? Қазір дауыс шығады, ренжімеңіздер да. Хоть осы екі қой уже табамын мен. Менің складымда екі қой уже. Сөйтіп. Ал бізге бір қой керек енді. Да. Короче, сол сіздерге өте көп кешірім сұраймын. Өйткені менде сол уақыт болмады, айтып кеттім ғой. Короче, не үшін айтып жатырмын, айтып алмаймын. Ақымақпын ба деп ойлаймын. Короче, достар. Біз дейтін сол мына жақта қой іздеп жүрміз. Ойнайтын. Қой. Қой, қой, қой. Достар, короче, қой келмеді. Көрдім. Кезінде сөйлемегенім үшін. И, короче, достар, мен қой іздеп жүрмін. Қай деп бақырсам да түк шықпайды ғой. Короче, қой қазір ана ешкі не айтады екен, көрейінші ана жаққа. Короче, достар, сол ешкіге барайықшы ана жақтағы. Ешкі бір нәрсе айтшы деп көрейік. Қойға не дейді екен? Ема, достар, мына жақтан қалай шығамын мен? Ана жақта нені көрдім, нені көрдім, қазір не айтатынын көреміз. Е, қой, дұрыс па мен шақырып жатқаным? Ой, бля, сен де мынаны шақырып қоймадың ғой. Қуат сөйлейді деген бірінші рет естіп тұрмын, қойлар, ешкілер сөйлейді деп бірінші рет естіп тұрмын. Білмеймін. Ё-моё, достар, просто не істеп қалдық, короче. Е, қой деме, қайдасың, ей? Ей! Ойбай, қойың құрды кәдімгідей. Құрып кетті. Е, қайдасың, ей? Қой деймін, ау! Ау, ау, ау! Достар, дауыс шығады, ренжімеңдер. Ей, қайдасың, е, қой, ау! Ау! Ей, деймін, ау! Ё-моё, қой да бір жоқ болып кетеді екен осындай кезде. Керек кезде, керек емес кезде бар, керек кезде жоқ болып кетеді. Короче, сол қойды алыс, мына жақтан көру керек сияқты ғой. Қой деймін. Сиырлар тұр мына жақта, сиырларды өлтіре салайық. Сендер маған керекті емессіңдер. Достар, мен ұстап қой. Короче, достар, да. Сол қой таппадым, короче, да. И, достар, маған қой керек. Қайда қой айтшы, қайда деп айтшы. Тупойсың ба, е? Қой деген ғой. Кешіріңдер. Ё-моё. Айт, қайда, ема, қой? Ой, қой, керек емес кезде барсың, керек кезде жоқ болып кетеді екен. Короче, хотя мынандай таудан көрсем де жоқсың ба, не? Ана тауға барып шықсам ше, әйтеуір барсың ба, сол жақта көре аламын ба сені? Қой, баста, ей, қой. Ол ма, қазір мынандай мініп көрейінші. Ал мынадан да көрмеймін ба, не, сенді? Қой, бас, е, қой, сен слишком блатнойсың ба, не? Даже мына тауға мінсем де көрмеймін ба сені десем, телефонды көріп тұрмын ғой. Ойбай, қойбас, қой, бергеле, бергеле. Жаңа бір қайда жүрсің, ә? Қайда жүрсің, ә? Мә сен, мә, қайда жүрсің жаңағы бір, ә? Мә, қайда жүрсің, ә? Мә, маған қой керек емес, Майнкрафт деп. Достар, айтып қоймаңдар, өтірік алдап жатырмын. Маған қой керек емес, ей, Майнкрафт, қой пайда болғызайық қой, бірақ маған керек емес қой. Сөйтіп қойды аласың. Короче, мына жақта ағаш жоқ қой, не істейміз енді? Ана жақта шіріп өлемін ба? Ана жақта енді мен шіріп өлемін ба, не? Так, онда бір сұрақтарға жауап берейік. Так, сенің жасың қаншада дейді. 8-де. Достар, менің жасым 8-де конкретно. Ал қаншасыншы сынып оқисың? 2. Білемін ғой өзімнің нелерімді. Онда саған сұрақ. Ама көтінен ұрады, оң көтінен ұрады, оң көтінен ұрғанда, оң көтінен бір сағат, соң көтінен бір сағатта, соң көтінен бір ұрады. Ол не? Көтендердің бас, алмалардың көтендерінің бастығы. Дұрыс. Ема, достар, прикинь, тауып алдым. Болды, енді мен осы аралда шығам ба? Шықпайсың. Не үшін? Білмеймін, шықпайсың. Айбай, достар, өліп қалдым, прикинь. Ё-моё, так, нені көбейтіп қою керек сияқты. Бірақ нормально тұр ғой деймін. Эх, достар, достар, қойым да кетті. Ойбай, ё-моё, мыналарды қорғасын ғой, өтіп қоямын деп. Мә, жер қазу керек енді, достар. Саған бір сұрақ қояйын ба? Қой, қой. Онда сұрақ. Жерлер боқтарды шыққанда не болады? Жерлер боқтарын, оның боқтарын, оның боқы пайда болғанда, соң боқ жоқ болып кетіп, қайтадан пайда болғанда, сол пайда болып, мына боқ сідікке тиіп кетіп, содан кейін сол боқ пайда болғанда қалды не ол? Мынау қуама, достар. Боқтардың бастығы. Дұрыс. Достар, не бәле сұрақ қояды мынау? Онда саған сұрақ. Екі екіні қосса қанша? 22. Молодец. Үшке үшті, 10-ға 10-ды қосса қанша? 1010. Дұрыс, молодец. Ема, достар, не ну бәле, ё-моё. Короче, да, достар, енді қараңғы қыламыз енді. Эх, берсейші. Короче, достар, берсеңші, ема, қашан үйге қайтамын мен, айтшы маған. Болды, үйіңе қайтасың. А, қайтамын ба, кет. Ура, өшірем, өшірем, ура. Әйтеуір жаңа ғана үй соқтым ғой мына жерде. Енді одан кейін ол ешқайда кетпепті. Өйткені ол өз жерін сағынып қалды сол оқиғадан кейін. Ал достар, сонда балалар, короче, басқа жерге кетіп қалсаңдар, жоқ, үйде басқа жерге кетемін деймін, көттерін қысып отырыңдар, көттерін қысып отырыңдар. Короче, ойнайды. Ал сендермен бірге болған мен, Дизлик KZ. Сау болыңдар.